Қытайдың қуғында жүрген бұрынғы саясаткері Бо Силайға қатысты сот ісі басталды. Чунцин қаласы коммунистік партиясының бұрынғы төрағасы пара алды, жемқорлық жасады және қызметін асыра пайдаланды деп айыпталып отыр. Қытай прокуратурасы былтыр қазан айында оған қарсы қылмыстық тергеу бастады. 64 жастағы Силай барлық қызметінен айырылып коммунистік партиядан шығарылды. Бір кездері ол болашағынан зор үміт күттірген саясаткер еді. Көпшілік оны Қытай коммунистік партиясының беделді тұлғаларының біріне айналады деп сенетін. Саясаткерлердің бірқатары Силайға қатысты дау-дамайда басты партиядағы билікке таласпен тікелей байланыстырады. Оның жұбайы Богу Кайлау британдық солдаттың өліміне айыпты деп табылып, өлім жазасына кесілді.